Сәлем, достар! Отличные новости: аукцион аяқталды. Өткен видеода мен сіздерге аукцион нәтижесімен бөліскенімді қаласаңыздар, плюс қойыңыздар деп едім. Көбілеріңіз плюс қойыпсыздар, менің ватсабыма, жекеме де шығып жатсыздар. Мен, маған тілектес болғандарыңызға рахмет. Енді бұның нәтижесі, аукционның нәтижесі 1280 долларға сатылды. Маған eBayден осындай құттықтау хат келді. Осындай құттықтау хат барлықтарыңызға жұғысты болсын. Мен товарыма енді покупатель 48 сағаттың ішінде төлеу керек. 48 сағаттан кейін төлеген соң, мен оны Қазпочта арқылы жіберетін боламын. Және де мен оған счет на оплату жіберіп үлгердім. eBay маған соның копиясын жіберіп тұр. Сіздерге көрсетейін деп шештім. Міне, 1280 долларға сатылды. Доставкасы 0 доллар, өйткені мен доставкасын өзім төлеймін деп шештім. 1280 долларға сатылған соң, енді доставкасына тағы да ақша алуға мен ұялдым. Соңында енді 1333 доллар маған покупатель жіберу керек. Ала жазса, жіберген соң товарды жіберетін боламын. Мына жерде мен, түсінбей қалмаңыздар, тоже біраз нәрселерді өшіріп, скрыть етіп қойдым, өйткені бұл құпия. Ал осындай хат, осындай жолдан өту сіздерге де жұғысты болсын. Барлықтарыңызға осыны тілеймін. Күндеріңіз сәтті өтсін. Қуанышым менің жұғысты болсын сіздерге де. eBay болашақ, eBayмен айналысуға келіңіздер, бірге жұмыс істейік. Менің страницама жазылып қойыңыздар, лайк, комментарий аямаңыздар. Мен сіздермен осындай жақсы жақсы пайдалы жаңалықтармен, eBay туралы біраз заттармен бөлісіп отыратын боламын. Бәріміз бай қуатты болайық. Достарыңызға жіберіңіздер, барлығы білсін, көрсін, байыса, қазақ байысын.